Нью-Йорктың Манхэттен ауданында Израильдің әскери қимылдарына қарсы наразылық шарасы өтті. Ақштағы түрлі қауымдастық өкілдері ұйымдастырған шеруді өлілер маршы деп атаған. Сөйтіп бір топ адам қолдарына үндемеске амал жоқ, әскери қылмыс доғарылсын, Газа секторындағы блокада алынып тасталсын деген жазуларды ұстап шыққан. Үн-түнсіз өткен наразылық шарасы Нью-Йорктегі Израиль елшілігінің алдында аяқталған. Біз осымен екі апта бойы Газа секторындағы жағдайға байланысты наразылық білдіріп жатқан халыққа қосыламыз. Еврей халқының өкілі ретінде айтарым, Палестиналық аудандағы Израиль әскері тарапына жасалып жатқан шабуылдарды өз басым қолдамаймын. Және менің бұл сөзіме қосылатын адам көп. Аймақтағы ахуал біз үшін қасірет. Шиеленістің тез арада шешілуін тілейміз.